болса, бәсен бақшар ашты инспекциясына басшысының орынбасары Сағдат Ақылбек, облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының бөлім басшысы Гүлмайра Сапарова, биология ғылымдарының кандидаты, профессор. Қош келдіңіздер. Бұл жаңа көрдік, бұл бағдарлама өсімдіктер бақ шаруашылығына қатысты болады. Жалпы қазір балық қоры азайып кетті деген көресіз мәнсұр ағамыз. Осы түрменде балық қоры қандай жағдай? Бүгінгі күні жалақ каспий бассейні бойынша ғылыми зерттеу жыл сайын балық қорын зерттеп санап шығады. Лимит бекітіледі оған аулауға, оның ішінде кәсіпшілік балық аулауға, спорттық әуесқойлық балық аулау түрлеріне және тағы да басқа түрлерге. Сол жыл сайын 30 мың тонна шамасында балық бөлінеді. Бұл лимит балық шаруашылығы субъектілеріне ауысқан балық аулаушыларға бөлінеді, квота деп аталады. Барлығы 30 мыңды. Бәрі жағдай бір қалыпты, балық қоры балық қоры менің азайған жоқ. Бұл жаңа бір қайдан шығып балық қоры азайып кетті. Басшылары кейде бір жел күндері ауа райы құбылысына байланысты және бәрімізге де мәлім қазіргі кезде Біздерде балық қорын молайту бойынша бізде жайық каспий бассейні жылма-жыл 7,5-8 миллион микротұқымдас шабақтарын жібереміз. Алдыңғы жылы жайық өзеніне 8 миллионға жуық бекіре шабақтарын жіберді. Сонымен қатар екі зауыт құрылысқанда 8 миллион. Оның ішінде мемлекеттік тапсырыс жайық каспий облыстық бассейні балық шаруашылығы инспекциясы тарапынан күнделікті жұмыс жүргізілуде. Сонымен қатар бірінші сәуірде осы бірінші мамыр аралығында жайық каспий бассейні яғни
екі жылдан бері осы өтіп келе жатқанда балықтардың түрлі фактілері көптеп орын алды, әсіресе махамбет ауданында. Оның басты себебі бірнеше жылдан бері өрт суы деңгейі өте төмендеп кейбір су айдындарына 10 жылдан бастап су құйылған жоқ. Балық шаруашылығы учаскелері ол жақта түгел дерлік балықтардың өрісу орындары болып саналады, яғни уылдып тастау жерлері. Ол жерлерге су енбей кетсін, қатты өсімдіктер өсіп жыралар бітеліп қалған. Өз суы келгенде алдыңғы жылдары бұрында су болған кезде өрсуі келмей қажетті жағдайды болған кезде бірінші өз суы келеді. Олардың су айдындары жыралар арқылы кіріп жайық өзеніне толады. Ол сулардың температурасы көтеріліп уылдық шашатын температура болған кезде балықтар оларға еніп уылдық шашты емдейді. Енді қазіргі соңғы екі жылда өз суды балықтандыру келу уақыты да бірге болып дайындалмаған жыраларға балықтар еніп қырылу фактісі орын алды. Айта кететін жайт, биыл жергілікті атқарушы орган ол жерлерді дайындады махамбет
ауданы бойынша мына біздің әсіресе атырау қаласы маңындағы бесенялы су айдындары ол жағалар тазаланып өз суы енді, бірақ кішкене су температурасы әлі болмағандықтан қажетті деңгейге әлі жетпегендіктен оларға уылдырықша сол балықтар әлі енген жоқ. Негізі жаппай балықтарды уылдырықша шу мерзімі су температурасы 8 градустан жоғарылағанда басталады. Биыл бізде жылма жыл өрісуіне дайындық жұмыстары жүргізіледі. Биыл 2023 жылы 10 наурызда екі мың жиырма екінші жылы бизнесмен бірден бір себебі тиісті тапсырмалар берілді. Бірақ тапсырма кімге берілді? Қала мен аудан әкімдіктеріне бұл территорияны қарайтын. Демек тапсырма орындалмаған. Тапсырма берілді, бірақ ол дегенді дұрыс орындалмау себепті осындай болып тұр. Екі жыл қатарынан сондай жағдай болған ба? Тапсырма орындалмаған сондай екі жыл қатарынан. Екі жыл тіркеліп деп отырмыз ғой. 2021 жылы балық өлу фактісі 22 қарағанда одан да көп болды. Ал 22 жыл ондай көп болған жоқ. 23 жылға біз толықтай дайынбыз. Тапсырма орындалды, бірақ су деңгейі, су бұл мезетте судың өз деңгейінде келмеуі, жай судың аз деңгейде келуі бұл балық өлу фактілеріне тер әсерін тигізді. Енді судың қалай келетіні жөнінде болжам болатын болар ма? Енді ондай болжам жоқ па? Судың келетін деңгейі мысалы алдын ала болжам деп мысалы. Болжамды біздер батыс қазақстан облысынан алып отырмыз күнделікті. Наурыз айының соңында мысалы индер ауданында 2 метр 30 сантиметрге шейін көтерілді. Содан соң саябырсыды су келуі. Кешеден бастап су деңгейі қайтадан индер ауданы маңайында 1 сантиметрден көтеріліп тұр. Жақсы, рахмет. Сағат мырза, биыл қандай жұмыстар атқарылды осы өр суына қарсы дайындыққа? Биыл бізде 2023 жылы 10 наурызда облыс әкімінің орынбасары Қайрат Талапұлы Нұртаев пен балық өлу фактілерінің алдын алу бойынша жиналыс өтті. Жиналыс кезінде қала және аудан әкімдіктеріне және тиісті мемлекеттік орындарға өз тапсырмалары берілді. Сол тапсырмалардың аясында қала және аудандарда орналасқан барлық су айдындары арналары ашылып, шөп өсімдік ағаштардан тазартылып, өз деңгейінде жүргізілді. Толықтай тазартылды. Енді осы ертең өр суымен келген балық қырылмайды дегенге толық негіз бар ма? Балық қырылу фактісі болады деп ойлаймын. Болмайды деген болжам бар. Бұл жұмыс өз деңгейінде ұйымдастырылса ешқандай балық қырылу фактісі орын алмайды. Жақсы, рахмет. Жалпы браконьерлер жөнінде айтып өттік қой жаңа. Былтыр 2022 жылы статистика бар саны. Мен жазбаша сізге түрде берейін. Жалпы енді статистика бойынша жыл сайын саны артып бара жатыр ма браконьерлер? Әлде жылдан қарай ма? Олармен күрес ешқандай нәтиже бермей жатыр дегенге қалай күрес нәтиже берсе неге халықтың деңгейде болады деген сауал тұрғындардан тағы да туындайтыны рас. Бұл енді күнкөріс көзі үшін Жамбай елді мекендері, Заборн елді мекендері маңайында заңсыз балық аулаушылар Каспий теңізіне көптеп шығады. Сонымен қатар Дамбы елді мекенінде балықтардың қоры шоғырланған жерде, сонымен қатар Атырау қаласы шегінде заңсыз ау құралдарын жайық өзеніне құру тоқтамай тұр.
Ол тоқтату үшін мен не жасау керек? Ол тіпті мүмкін емес нәрсе ғой, тоқтату. Тоқтату әрине мүмкін, заңнама талаптарын қатайту керек. Айыппұл мөлшерін жыл сайын көтеріп отырса да, әр есептік көрсеткіш бойынша заңбұзушылар азаймай тұр, өкінішке орай. Сондықтан да менің өзімнің ойым жергілікті тұрғындарды дұрыс жұмыспен қамтып, жалақылары көтеріңкі жұмыстармен қамтып, сол балық аулауға тәуелді қылмау керек деп ойлаймын. Жұмыссыздықтың кесірі бұл балық ең бірінші иә жұмыссыздық кесірі. Жақсы, рахмет. Жалпы енді бізде Садат мырза маман тапшылығы бар ма осы балық шаруашылығы саласында? Балық шаруашылығы саласында енді бізде болғанда Атырау және мемлекеттік екі зауытта уже балықты өсіретін адамдардың уже жастары көбейіп келе жатыр. Олардың орнын басатын жас мамандар керек. Бізде жылма-жыл, нақты айта алмаймын жылма-жыл, бірақ біздер мемлекеттік грантқа осы балық шаруашылығы бойынша гранттар ұсыныс береміз өзіміз деңгейінде. Қанша грант бөлінеді мысалы жыл сайын? Оны точно нақтысын шамамен айтыңызшы. 10 грантты. Шамамен 10 грантты. 10 грантты оны игерілді ме? 10 гранттың екеуі магистратураға бөлінеді, біреуі докторантураға, жетеуі былай кәдімгі орта білімге бакалаврға бөлінеді. Оның 10-ы толықтай игеріледі, солай ма? 10 грант беріліп, 10 гранттың 10-ына 10-ына деп айта алмаймын, толықтай түседі деп жарысына түседі. Өйткені қазір жақсы, рахмет. Гүлнара ханым, сізге сауал жолдаймын. Жалпы жыл сайын қанша студент береміз екі ел бойынша? Жалпы 45 10-00 ихтиология өндірістік балық аулау және балық шаруашылығы мамандығы 2002 жылы ашылған. 2002 иә. Осы жылы бірінші курсқа 29 студент қабылданды. 22 қазақ тобы болды. Сосын 7 студент орыс тобына қабылданды. Содан кейін мамандыққа сұранушылық азайды. Осы 2002-де түсті де біраз жылдар тоқтап қалды да 2007 жылы қайтадан 15 қазақ тобына 15 бала келді. Сосын орыс тобына 4 бала келіп, дипломдарын аяқтап, жақсы маман иесі болды. Енді қазіргі уақытта 2018, одан кейін 2007 жылдан кейін кішкене сұранысқа тоқтап қалды. Мамандық пока жабылған жоқ. Біз қабылдап тұрдық, себебі 2002 жылы түскен балалар бар, сосын 2007 жылы түскен балалар бар, соларды оқытып келе жатырдық та. Ал 2007-де түссе, 2011-де кетіп керек болады. 2011-де қанша студент болды? 2007-де сосын 2018 бен 2019-да қайтадан 2 студент келді. Бәрібір де біз келген студенттерді оқытуға міндетті. Баланы біз итермелемейміз бұл. Наоборот, оларды оқытуымыз керек, қызығушылығын арттыруымыз керек білімге деген. Содан кейін 2019 бен 2026 жылы Thank you.
Талап мәселесі, бұл сұранысқа да әсер ететін рас па? 2022 жылы былтыр бітірген студенттер бар ма? Қанша студент бар? Біздер білім басқармасына жылма жыл потребность бойынша осындай грант бөлу туралы ұсыныстар беріп отырамыз. Жолдаймыз жылма жыл. Бұл енді әкімшілік грант бөлек, мемлекеттік грант емес қой? Бөлек. Демек, былтыр бөлімде, мысалы, сіздер сұраныс берген 10 грант игерілмеген, солай ма? Жыл сайын игерілмегенде бізде қазір 2021-2030 жылдарға балық шаруашылығы дамытуды қолдауға қабылданған болатын. 2030-ға дейінгі ме? Осы бағдарлама аясында бізде Атырау облысында 9 жоба іске асырылып жатыр. Бұл әлі іске асқан жоқ. Солай ма 2021-де бастап? Осы әлі 20-ге басқандар болды. Ал енді сол осы салаға маманның шақыру мақсатында қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Жалпы енді жастардың қызығушылығын арттыру керек шығар енді осы салаға? Енді осы жұмыстар бойынша не атқарып жатырсыздар? Балық шаруашылығы басқармасы не істеп жатыр қазір? Мысалы, былтыр 7 студент бітірді дейді мысалы, Гүлнара әділбекқызы айтады. Былтыр 7 студент бітірді. Сол 7 студенттен, жалпы университеттен сіздер байланыс орнатасыздар ма? Мысалы, биыл бітіретін студенттер былтыр 7 студент бітірді. Университеттерден олар қаншасы жұмыс орнасты, олтыр 7 студенттің ақпарат мүлетін ұсыңыз айтыңызшы? Нақты жұмын. Бірақ 7 студент бітірді, солардың барлығын сұрағандарға жіберіп отырасыздар, иә, бір екі миллион. Солай ма? Мысалы, екі мың сегізде зауытта мысалы қанша жас маман жұмыс орнасты? Менің білуім бойынша бекіре зауытында қазір бір жас маман жұмыс істейді. Оның өзі маманда эколог. Ал жеті студент бітіпті, жеті студент бұл эфтеология бойынша ма? Эфтеология бойынша. Жақсы, рахмет. Сіздерде мысалы жұмысқа келгендер бар ма, менеджерлер бар ма? Егер де бос орын болса, вакансия балық шаруашылығы комитетінің сайтына жарияланады. Мемлекеттік қызметкен конкурстан өткені туралы анықтамасы бар адам мемлекеттік қызметті лауазымға тағайындала алатын адам сол вакансияға жарияланған конкурсқа қатысып жұмысқа қабылданады. Биылғы жылы конкурс
сонда 23 жылы болған жоқ. 22 жылға болған конкурстарға қабылданған жас мамандар, олар бәрі құқықтану правовое отделение бітірген мамандар қабылданды. Өкінішке орай, ихтиолог мамандар бізге жалақысы мүмкін төмен болғандықтан болар, конкурсқа қатысқан жоқ. Жалпы осы жергілікті жоғары оқу орнын бітіріп келіп сіздерде жұмыс істеген жастар бар ма? Бірнеше жастар болды. Оның ішінде қызыл дипломмен бітіргендер мамандары болды. Бірнеше жыл жасағаннан кейін жұмыстың ауыртпашылығы күрделі болғандығына байланысты және жалақысы өте төмен болғандықтан ол мамандар жұмыстарын ауыстырды. Жалпы енді әрине маман қызметке жұмысты ұстау үшін жалақы мәселесі жалпы әлеуметтік мәселе алдыңғы орында енді оларды жақсы маман болатын болса, жаңағы қызыл дипломмен бітіріп келгендеріңіз оларды ұстау мақсатында жұмысқа қалдыру үшін біліктілігін арттырып тәжірибесін молайту мақсатында жалпы қандай жұмыстар атқарылып, мысалы жалақысын көтеру мысалы оның біліктілігін арттыру үшін мемлекеттік қызметтің баяндамасына бойынша жыл сайын ақысыз мекеме сот организация олар повышение курсовой ал жалақы тарапына келсек ол белгіленген мөлшерде оны құзырлы мекемелер бекітіп отырады сонымен қатар жыл сайын жалақы мөлшері көтеріліп отырады. Соңғы жылы, например, мысалы КТИ дегенін балдық шкала нәтижесімен оның орындау жұмыстарының нәтижесіне қарап үстемақы төленіп отырады. 2021 жылы Бақытжанова Насыпкүл Бақытжанқызы деген студент бізден бітір. Қазір ол Жайық Каспий облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясының Махамбет балық инспекциясында жұмыс жасайды. Сосын 2021 жылы сосын Жұмаш Салмас Базарбекұлы деген біздің студент 2020 жылы бітірген Жайық Каспий облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясы ихтиология бөлімінің бас маманы болып жасайды. Сосын 2021 жылы бір қыз бала бітір тоже Болат Жансая Болатқызы ол кісі қазір Кушиков атындағы Атырау аграрлық техникалық колледжініңжалпы қанша студент жұмыс орналасқан сіздің мәлімет бойынша үш студент болса 21-де иә 21-де біреу сосын 2016-да бір студент институт ихтиологияға орналасты 2015-те бір студент ихтиология институтына ғылыми зерттеу сіздің тағы да сізге келейін дедім жалпы осы маман тарту мәселесі қалай шешіліп жатқанына тағы тоқталыңызшы жас мамандарды тарту жалпы олардың қызығушылығын арттыру осы қадам гранттың бөлінетінін айттық қойбасқарма тарапынан апрель Халел Досмұхамбетов Атырау университетінде бізде не болады? Талапкерлерге бағана мекемелер жиналып өздерінің ұсыныстарын береді. Сіз сол неге ертең біздің университетке келе аласыз ба? Жалпы жақсы иә бұл жерде жоғары оқу орындарын атап атап
жалпы бұндай жаңа жастарды жұмысқа шақыру мәселесі жыл сайын болады. Мысалы, кездеседі студенттермен жұмыс орындары. Мектептерге лидерлерден басқарма басшысы. Мектепті бітірейін деп жатқан 11-ші сыныптарға түсіндірме жұмыстарын осындай мамандыққа түсіңіздер. Болашағы бар. Атырауда балық шаруашылығы қарқынды дамып келуде. Қазіргі осындай программа қабылданды, сияқты түсіндірме жұмыстар жүргізіледі. Ал енді университеттің жоғары оқу орнын бітіретін студенттерді жұмыс орындары деп жұмысқа шақырды. Бізде инспекция қатысады. Ярмарка вакансиясы ұйымдастырылады. Мамандықтар келе отыр. Біз барамыз. Бізде енді қазір басқармада бос вакансия жоқ, бірақ біздерге жұмыс несі бойынша зауыттарға негізгі орналастыруға болады. Балық шаруашылығы бойынша ма? Балық шаруашылығы ихтиолог қой, ең керек ихтиолог. Жай қазір бізде тауарлы балық өсіру мәселесі көтеріліп жатыр. Мамандығымен қатар балық өсіру мамандығы сұранысқа ие болады. Қазір бізде өте керек. Тауарлы балық өсірудің біз жаңа айтып кеткен тұрмыз. Мекеме бойынша Қазақстанда менің ойымша алдағы уақыт кезде 9 мекеме бастапы жиналыс бастап түсіндіріп, қанша коллективіне ұжымына қанша адам керек, қандай тәжірибе керек. Атап айту керек, бізде балық өсіру мектебі бекіре балық өсіру зауыт бар, бекіре балық тұқымдастарын өсіру, қара балық түрімен өсірумен айналысатын мамандар бізде өте аз, тәжірибе жоқ деуге болады. Сіздер оқытасыздар ма, Гүлнара ханым? Жаңа Мәнші ханым айтып отырған балық өсірушілер. Балық өсірушілерді ма? Жоқ, енді біз балық шаруашылығы және ихтиология мамандығы деп тұрдық қой. Ихтиологтарды, гидрологтарды, гидробиологтарды бағанағы мамандықтарды өсіреміз, нетеміз. Иә, ихтиологтарды дайындаймыз. Өзге қалаларға да бөлінеді. Браконьерлер жөнінде қозғадық қой, сол тақырыпқа тағы да орлайын тұрмыз. Жаңа қосылды браконьерлер қайда аудандырып бар? Жаңа айтып кеткенде Шалғайда орналасқан Жанбай заводының елді мекендерінде, Амангелді елді мекендерінде каспий теңізінің астауысқан Исатай ауданы. Сонымен қатар Дамба елді мекені және Атырау қаласы үшінде. Жаңа енді тұрғындардан заңнама талаптарына сәйкес балық ол бір шаштыратын кезде оларға тыйым әр жерде әртүрлі ма? Қайықта бөлек, қиғашта бөлек, бұл арасында негізі бір уақыт айырмашылығы бар сияқты солай ма? Жайық бойынша 15-ші бұл сұраққа мен жауап берейін бе? Қиғаш бойынша 20-ші сәуірден 20-ші мамыр аралығын қосалған уақытта мейрам және демалыс күндерін қоспағанда балық аулауға тыйым салынған. Сондықтан да Құрманғазыда балық аулауға мүлдем тыйым салынған деген.
Құрманғазыда бір ай балғалауға тыйым салған, оның ішінде жексенбі және мейрам күндері балғалауға. Бүкіл мерзімдер бойынша мағлұматтың бәрін біз Жайық Каспий облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекцияның Facebook парақшасына жүктейміз. Орысшасын, қазақшасын. Бұқаралық ақпарат құралдарында да оны жариялады, газет көздерінде. Оларға бағалы балықтармен ұсталғанда, қылмыстық кодекстің 333-ші баптың бірінші тармағымен 20 айлық есептік көрсеткішке айыппұл салынады. Жоқ, бұл қарабақ. Егер де бекілет тұқымдас балықтар болса, бұл өзінің келтірілген залалды анықтау методикасы бар әдістемесі, сол әдістемеге сәйкес ерекше қорғалатын аумақтағы коэффициентімен, оларға балықтың салмағымен және әрбір балықтың өзінің коэффициенті бойынша есептеліп, келтірілген залал мөлшерін бекілет тұқымдас. Балықтары барлығы деген ерекше қорғалатын аумақта анықталатын болғандықтан оны коэффициенті бірнеше миллионнан асады. Сонымен қатар кейбір жағдайларда үш жылға шейін бас бостандығын береді. Бұрынғы жылдармен қарағанда қылмыстық істер азайып келеді. Оның барлығы осы айыппұл мөлшерінің көбейтілуіне байланысты есептейміз. Да, товарлы балы өсіру бойынша. Тоғыз жоба тоқталатын болсақ, тоғыз жобаның сегізі тоған шаруашылығы және бір өте құрылыс болып болады. Атап айтатын болсақ, Он шел сюда. Тоғыз жоба 2030-ға дейін толық іске қосылатын болады. 2022-ші бізде осы бағдарлама аясында екі жоба толық емес, жаппай іске қосылған болатын, 23-ші толық іске қосылады. Қазір толық іске қосылмағанда екі қосылу, екі онда разыны так айтқанда где-то 50 адамды жұмыспен қамтып болу керек. Оның енді көп ұлттық мамандықтар емес қой. Біздерге
Олда кәрмелшек болады, тұмыразынтан специалисттер. Но ихтеолог маманда екеу керек болады, түрде вообще. Оларда жалақы мәселесінде өздері бекітеді оны. Оны час кезіктіне араласа алмайсың. Біз енді жылма-жылма гранттарды бөлініп отырмыз ғой, ұсыныс беріп отырмыз. Сол гранттарды бітіргеннің аясында бітірген мамандықтарды, маман иелерін алып, сол жұмыстар орналасуға орындарын бастады. Сөйтіп жастар көбейді. Экология мамандығы бөліп-бөліп айтыңызсыз. Экологияда үш грант. Осымен бізге берілді.